Қоғамдық сананы жаңғыртуда жоғары оқу орындарының рөлі. Университет 4 моделіне көшу. Алматыда осындай атаумен 48-ші ғылыми әдістемелік халықаралық жиын өтті. Оған белгілі ғалымдар, саясаткерлер мен университеттің өкілдері қатысты. Жиналғандар елбасының жолдауымен рухани жаңғыру бағдарламасын сабақтастыра отырып, келешекте атқарылатын істердің тінін тарқатты. Сондай-ақ, білім саласына қатысты мемлекет басшысы жүктеген міндеттерді кешеуілдетпей қолға алу керектігі жеткізілді. Ендігі мәселе осы рухани жаңғыру мәселесін қалай жалғастырамыз деген төңіректе тұр. Әлі сиясы кеуіп үлгірмеген біздің елбасының жаңа жолдауында дағы осы мәселе анық айтылған. Әсіресе мынау 7-ші тарауында адами капиталға байланысты тарау осы таза білім мәселесіне жалпы біздің рухани жаңғыру саласындағы алдымызға қойып отырған міндеттер қалай жалғасады деген сауалға толық жауап береді.